Сәлем сіздермен достар, бүгін сіздермен Pixsoft және мен мақсат. Бүгін біз сіздермен NN онлайн оқыту платформасына шолу жасайтын боламыз. NN онлайн оқыту платформасы бұл Нұршылу ханымның платформасы болып табылады. Нұршылу ханым жалпы Instagram'da сату бойынша өзінің курстары бар. Және де қазіргі таңда продюсерлікпен айналысып, мықты эксперттермен жақсы результат көрсетіп жатыр. Платформасына оралатын болсақ, nnonline.kz деп кірген бетте басты бетіне өтеміз. Бұл жерде бізде жоғарғы бөлігінде шапкасы бар, яғни бұл жерде логотипі көрсетілген, курстар тізімі және сұрақ-жауап деген екі меню көрсетілген және де оң жағында тіркелу деген кнопка бар. Ал бірінші блокта Нұршылу ханның өзінің суреті көрсетілген және де оң жағында осы платформаға кіру формасы бар. Бұл платформаға кіру үшін телефон номеріңізді жазып және құпия сөзіңізді жазып кіру батырмасын басу арқылы платформаға кіре аласыз. Ал бұл платформаға тіркелу үшін тіркелу батырмасын басу арқылы сіз осы Нұршылу ханның менеджеріне түсесіз. Сол жақтан төлем жасағаннан кейін ғана сізге логин және де пароль жіберіледі. Жалпы екінші блокқа түсетін болсақ, бұл жерде курстардың тізімі көрсетілген. Қазіргі кезде бұл платформада 3 курс салынған. Яғни бірінші курс инсталогия курсы, ол Нұршылу ханның өзінің курсы. Және де екінші курс масштабты резина арт техникасы, және де масштабты копирайтинг деген сияқты 3 курс салынған. Ең соңғы блок бұл бізде футер, бұл жерде логотип, және де Instagram, және де Facebook желілері көрсетілген. Енді біз осы жерден кез келген бір курсты ашып көрейік. Мысалы, инсталогия курсын ашатын болсақ, осы курс жайында ақпараттар берілген, мына жерде тақырыбы, астында кішігірім ақпарат, қанша уақытқа созылатыны деген сияқты. Бұл курсты қазір біз көре алмаймыз, өйткені бұл курсты көру үшін сайтқа кіруіміз керек. Міне, сатып алу батырмасын басатын болсақ, если жаңадан кіріп отқан қолданушылар болса, сатып алу кнопкасын басасыздар, WhatsApp желісіне жіберіп, менеджермен байланысып, курсты сатып алсаңыздар болады. Және де курс жайлы ақпараттар көрсетілген. Енді курстың бағдарламасы көрсетілген. Қанша сабақтан тұратыны, қандай тақырыптарда сабақтар қозғалатыны жайында, міне, қарап көрсеңіздер болады. Біз қазір кез келген біреуін басатын болсақ, сабақтар бетіне өте алмаймыз, өйткені біз платформаға кірмегенбіз. Ендеше басып көрейік. Басатын болсақ, бізге кіру бетіне қайта өткіз жібереді. Біз код жасаймыз ендеше. Бірінші логинімізді жазамыз, астына құпия сөз жазамыз. Содан соң кіру батырмасын басамыз. Міне, бірден сайтқа кіргеннен кейін оң жақта өзіміздің есіміміз шығады, және де менің курстарым деген жаңа бөлім шығады. Қазір жалпы курстар бетіне түстік сайтқа кірген кезде. Менің курстарымды басатын болсақ, мен сатып алған курстарымды ғана көре аламын бұл жерден. Яғни менде бір ақ курс бар екен. Осы курсты ашатын болсақ, міне, жаңағы сатып алу деген батырмалар жоқ, өйткені менде өзі бұл курсқа достық ашылған. Астың жағында жаңағыдай сабақтар көрсетілген. Енді мен сабақтарды ашып, сабақтар бетіне өте аламын. Мысалы, бір сабақты ашатын болсақ, қорқынышпен жұмыс деген сабағын ашатын болсақ, осы сабақтың бетіне өтем. Бұл жерде бірінші сабақ деп көрсетілген, сабақтың тақырыбы көрсетілген, және де астында осы сабақтың видеосы, және де осы сабаққа кішігірім конспект берілген. Осы сабақты көріп болғаннан кейін Telegram-ға өту батырмасын басу арқылы сіз үй тапсырмасын жіберіп талқылай аласыздар. Және де астыңғы жағында осы сабаққа байланысты пікір қалдырсаңыздар да болады. Және де келесі сабақты басу арқылы біз екінші сабаққа өте аламыз. Келесі сабақты басатын болсақ, бізде келесі сабақ ашылады. Бұл уже воронка сабағы, иә. Артқа қайту батырмасын басу арқылы қайта артқа қайталаймыз. Және де мақсат деген мына жердегі өзіміздің есіміздің үстін басатын болсақ, біз жеке кабинетке өтеміз. Бұл жерден аты жөнімізді, ұялы телефонды, және де email-ді тіркей аламыз, және де құпия сөзді өзгерте аламыз. Және де өзіміздің фотомызды қойып қойсақ болады. Шығу батырмасын басатын болсақ, біз платформадан шығып кетеміз.
және де құпия сөзді ұмытып қалған жағдайда қайта қалыпқа келтіретін функция жасалынған бұл платформада. Достар, бұл жерде айтылмай кеткен тағы да бір бөлімдер бар. Ол яғни админка бөлімі деп аталынады. Ол жақта ол бөлімге тек қана осы платформаның иелері ғана кіре алады, яғни Нұрсұлу ханның өзі кіре алады. Ол жақтан қандай функциялар қолжетімді, яғни айта кететін болсақ, жалпы курстарды қосу, сабақтарды қосу, қолданушыларды тіркеу, оларды данныйларын өзгерту, сақтау және де өшіріп тастау деген сияқты функциялар қолжетімді. Егер достар, сіздерге де осы админка бөлімі қалай жұмыс жасайтынына қызық болатын болса, осы видеоның астында біз өзіміздің байланыс телефон нөмірлерімізді, Instagram аккаунттарымызды және де өзіміздің сайтымызды қалдырамыз. Сайтымызға кіріп немесе Instagram-ға директке жазып, өздеріңіздің жеке данныйларыңызды қалдырсаңыздар болады. Сіздермен байланысып, осы платформа жайында, жалпы админка бөлімі жайында консультация беруге дайынбыз. Осымен достар, біздің бүгінгі шоу аяқталды. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Сау саламатта болыңыздар.